фигуралардың жазбасына берілген есептерді қарастырайық. Бірінші есепте куб фигурасының жазбасы берілген. Бұнда егер мына P бетінің мына қабырғасын M-нің мына шеткі қабырғасы менен біріктіріп жапсыратын болсақ, мына P, O, L, M беттері кубтың бүйір бетін береді дағыны, R кубтың астыңғы табанын береді да, ал K сол кубтың төбесін береді, төбесіндегі бетін жауып тұрады. Олай болса, қарама-қарсы келетін нүктелер, яғни қарама-қарсы орналасатын беттер P-ға L қарама-қарсы орналасады, O-ға M қарама-қарсы орналасады, ал R-ге K қарама-қарсы орналасады. Енді дәл осы жолменен екінші есепті қарастыратын болсақ, екінші есепте де куб тәрізді фигураның жазбасы берілген. Мұнда 8 цифрын орналасқан беттің мына қабырғасы менен 4-тің мына қабырғасын бір-біріне жапсырамыз. Сол кезде 8, 6, 9, 4 бұл кубтың бүйір беттері болып орналасады дағыны, 7 астыңғы беті болады, 5 кубтың төбесін жауып тұрады, яғни жоғарғы беті болады. Сонда 8-ге 9 қарама-қарсы келеді, 6-ға 4 қарама-қарсы келеді, ал 5 пен 7 қарама-қарсы орналасады. Енді мына үшінші есепте мына бір фигураның жазбасы берілген. Осы фигураны мына қырларын мына жерден бүктеп, мына жерден бүктеп, мына қырларын өзара жапсыратын болсақ, былай жапсырып шығатын болсақ, мына қырға мынаны жапсыратын болсақ, мына қыр мен мына қырын жапсыратын болсақ, сөйтіп мына төбесіндегілерді бір-біріне біріктіретін болсақ, куб фигурасы шығады. Сол фигураның, сол шыққан фигураның кескініне мына төмендегі 5 нұсқаның қайсысы келеді дейді. Егер мына жерде көріп отырғандарыңыздай, мына қырларының бәрін бір-біріне жапсырып шығатын болсақ, мына дөңгелек орналасқан беті төменде тұрса, мынау екі қара үшбұрыш және боялмаған екі үшбұрыш бұл осы беттің қарама-қарсы жағында орналасады. Олай болса, мына жердегі нұсқаларды қарайтын болсақ, мына дөңгелекпенен боялған үшбұрыш қарама-қарсы орналасып тұрған жоқ. Бұл жауап болмайды. Мынау жауапта қарама-қарсы орналасып тұрған жоқ, дөңгелекпенен мынау екеуі бүйір қабырғасында орналасып тұр. Мына жерде де екеуі көршілес орналасып тұр, бұл нұсқада болмайды. Ал енді мына нұсқа бізге келеді, өйткені мына дөңгелек болатын болса, ары көрінбей тұрған мына жерде, мына жерде жаңағы үшбұрыштарымыз боялған екі үшбұрышпенен боялмаған екі үшбұрыш осы жақта орналасуы мүмкін. Сондықтан бұл нұсқаны алып қаламыз, ал мынау дөңгелекпен көршілес орналасу мүмкін емес. Сонда жалғыз нұсқа Д нұсқасы қалады. Яғни мына фигураны жинаған кезде Д нұсқасына ұқсайтын куб шығады. Келесі есеп, мұнда да мынау куб берілген. Кубтың үш жағының мына суреттері берілген. Осы кубтың қайсы, мына төмендегілердің қайсы сәйкес келетін табыңдар дейді. Куб қазір мына қара боялған дөңгелек бер жағында орналасатында етіп жатқызылған, ал енді осыны басқа жағынан жатқан кезде мыналардың қайсы сәйкес келеді дейді. Мына жерге жақсылап назар аударамыз. Мына бірінші бізге қарап тұрған жерде, мына жерде боялған дөңгелек тұр ғой. Ал енді мына бір жағы қарамен боялған үшбұрыш, мына дөңгелек орналасқан, қақ ортасында дөңгелек орналасқан бетпен көршілес,
бірақ соның мына қабырғасының бойы боялмай тұр, ар жағы боялған. И енді оған көршілес мына екі шұқыршыққа бөлінген кезде мына екеуінің арасы, мына қарандар қандай фигураға ұқсап тұр, боялмаған мынандай шұқыршыққа ұқсап тұр. Олай болса қараймыз, А нұсқасында мына дөңгелек тұр, бірақ мына екеуінің орналасқаны мына түрге келмейді, сондықтан бұл нұсқаны алып тастаймыз. Мынау тіптің келмейді, көріп тұрсыңдар, мына екеуі былай бір қиғаш сызықтары бір нүкте бір төбеде беттесетін болса, ал мына менен мынау беттесіп тұрған жоқ, бұл нұсқаны алып тастаймыз. Ал мына екеуі сын нұсқасы келетін сияқты, өйткені міне мына дөңгелек ортада тұр, мына қабырғаның бойы боялмаған, оның ар жағы боялған, мынаған кеп тұр, и мына екеуінің арасы мына үшбұрыш кеп тұр. Олай болса сын нұсқасын қалдырамыз, д нұсқасы тіпті келмейді, мына екеуі бір төбеде тұрған жоқ, и мына жерде де екеуі бір төбеде тұрған жоқ. Сонымен біздің берілген кубқа сәйкес келетін куб сын нұсқасында екен. Мұнда да мына берілген кубқа сәйкес келетін фигураны табуымыз керек. Яғни осы кубты басқа бетімен жатқызған кезде мына бес нұсқаның қайсысына келеді дейді. Бұл жерде көріп тұрғандарыңыздай, мына жерде екі дөңгелек вертикаль орналасқан, ал мына жерде диагональ бойымен орналасқан. Мына екі нұсқаны бірден сызып тастаймыз. Ал енді мына жерге келейік. Бұл біздің нұсқаға келетін сияқты. Байқап тұрсаңыздар, мына екі нүктеге мына ортасынан сызылған сияқты болып тұр. Егер мынаны былай көл ар жағынан көлденеңінен жатқызып, мынаны төбесіне келтіретін болсақ, мынау кеп тұр. И және мына сызығы да сәйкес кеп тұр. А нұсқасын қалдырамыз, Б мен С нұсқасын қарап шығайық. Б мен С нұсқасында мына жерде қарандар, мына көлденең сызық ары қарай жалғастырсақ, көлденең сызықтың бойымен ары қарай аралап кете беретін болса, мынаның қақ ортасынан шығам ғой. Ал мынау болса тура былай вертикаль түсейін деп жатыр. Бұл нұсқаны алып тастаймыз, мына нұсқа да келмейді. Сонда бұл жерде бізге сәйкес келетін жалғыз нұсқа ол А нұсқасы болды. Енді мына есепте мына кубтың жақтарына квадрат, бес бұрыш, жұлдызша, үш бұрыш, ромбик және мына боялған дөңгелекті, яғни мына алты фигураны алты жағына салған. Сондағы мына кубтың әртүрлі жақтарымен жатқан кездегі суреті берілген. Енді сұрақ мынандай. Дөңгелек фигурасына қарама қарсы жататын фигураны тап дейді. Жұлдызша мысалы төбеде орналасатын болса, дөңгелек оның жанында орналасады екен. Дөңгелек жанында орналасатын болса, дөңгелекке жанында орналасқан бүйір бетінде орналасқан фигуралар бес бұрыш, шаршы, одан кейін дөңгелек, одан кейін үш бұрыш. Олай болса бұл жерде біздің шаршыға, дөңгелекке қарама қарсы, мысалы бес бұрыш қарама қарсы жатқан жоқ, үш бұрыш қарама қарсы жатқан жоқ, дөңгелекке қарама қарсы тек қана міне дөңгелек анау ар жағында орналасқан, арғы бетінде, бер жағында шаршы. Ал мына жерде бес бұрыш болатын болса, ол бес бұрышқа қарама қарсы үш бұрыш орналасқан сияқты. Сондықтан мына жерге жазып қояйық, мен дөңгелекке қарама қарсы квадрат орналасқан, ал үш бұрышқа қарама қарсы бес бұрыш келеді. Бес бұрыш. Онда жұлдызшадан басқа бізде тағы мына бесінші фигура жұлдызша, алтыншы фигурамыз ромбик. Онда жұлдызшаға қарама қарсы ромбик болады екен, да қазір көреміз. Сонымен жетінші сұрақтың жауабы А жауабы болады.
Сегізінші есепте төменде берілген фигуралардың қайсысы бір-біріне қарама-қарсы фигуралар дейді. Бес бұрыш дөңгелекке қарама-қарсы емес. Ромбик жұлдызша қарама-қарсы. Бұл келер, өйткен бізде дөңгелекке квадрат, үш бұрышқа бес бұрыш болса, жұлдызшаға тек қана ромбик келетін нұсқа ғана қалады. Бұл нұсқаны қалдырамыз. Жұлдызшаға дөңгелек келмейді, квадратқа жұлдызша келмейді, үш бұрышқа ромбик келмейді. Сонда бұл жердегі дұрыс жауап, бұл жауабы ромбик пен жұлдызша өзара қарама-қарсы орналасқан. Көрсетілген кубтың ашылуын төменде берілген фигураларға сызыңыз дейді. Яғни біз мына кубты мына қабырғаның бойымен қырққан кезде мынандай жазбасын қараймыз. Осы жазбаға мынау бергі қырынан салған, бергі қырынан қарағанда, ал енді осыны қалған бұл жерде үш беті көрініп тұр. И қалған үш бетін мына жерде көрініп тұр. Енді осылар сәйкес келетінде етіп суретін салуымыз керек. Бұл жерден бірден көріп тұрмыз. Беске төрт қарама қарсы. Олай болса, мына жерге алдымен бесті салып алайық. Бес нүктені салып алайық. Бес нүктеге қарама қарсы төрт нүкте болатын болса, төрт нүкте мына жерге түседі. Енді 5-тің қасында бізде не бар? Мына жерде 3 нүкте бар. Және мына жерде 1 нүкте бар. Енді бізде 3 нүктеге қарама-қарсы, 3 нүктеге қарама-қарсы, мынау 6 нүкте былай түсетін болса, 3 нүктеге қарама-қарсы 2 нүкте болады. Онда бізде 6 нүкте 1 нүктеге қарама-қарсы түседі. Мынау 6 нүкте. Мынау жазба түріндегісі. Енді осыны басқаша былай қиған кезде мына тек қана бірге 6 қарама қарсы келеді, соны былай қарай жылжытып жіберген. Олай болса дәл осыны көшіреміз де, тек мынаны мына жерге саламыз. Қалғанның бәрі тап осылай көшіріп саласасақ болады. Өйткені бәрібір өзгермейді ғой. 6 нүктеге 1 нүкте сәйкес келеді, 5 нүктеге міндетті түрде 4 нүкте сәйкес келеді, ал 3 нүктеге 2 нүкте сәйкес келеді. Қайтадан жинасақ, мына кубымызға сәйкес болып жиналады. Бұл жерде фигураларды куб тәрізді жинаңыз дейді. Мынау жазбасы, яғни кубты қиған кездегі жазбасы, осыны екі жағынан мына үш фигурасын мына жақтан көрсетуіміз керек, қалған үш фигурасын мына жақта көрсетуіміз керек. Бұл жерде өзара қарама-қарсы орналасқан дөңгелекпенен жұлдызша екені көрініп тұр. Олай болса, мынаған мысалы мен жұлдызшаны салатын болсам, мынаған дөңгелекті салам. Екеуі қарама-қарсы. Енді жұлдызшаның бер жағында, мысалы, мына үш бұрышқа ромбик қарама қарсы, мына жерге онда мен үш бұрышты салатын болсам, үш бұрышты, ромбик оған қарама қарсы мына жерге түседі. Ал енді мынау жұлдызша үш бұрыш, жұлдызша үш бұрыш, онда мына жерге бес бұрыш түседі. Мына жерге. Бес бұрышқа қарама қарсы тек қана мына жерге квадрат түседі. Мынау дөңгелек. Дөңгелек. Сонымен бұл есеп аяқталды. Келесі. Мұнда да сондай есеп екен. Енді жазбада фигуралар емес, әріптермен белгіленген. Онда бұл 11-ші есепті өздеріңе қалдырайын. Яғни, мына жерде өзара қарама-қарсы орналасқан әріптерді тауып алып,
бір жағынан қарағандағы үш бет, и екінші жағынан қарағандағы үш бетті мынаған салыңыздар. 12-ші есепте мына фигура берілген, осы фигураның жазбасын көрсетіңіз дейді. Мына А жауап боламайды, өйткені мына жерде біреу, екеу, үшеу болу керек, мына жерде екеу ақ. Мына жерде мынау да келмейді, дұрыс емес. Мына жерде де дұрыс емес, мына жерде де дұрыс емес. Бұл жердегі дұрыс нұсқа тек қана Е нұсқасы ғана. Мынау ар жағы, мынау екі бүйірі, мынау сол мынаның табаны, ал мынау бер жағынан жауып тұрған беті. Мына жерде беті ашық, қораптың жазбасын салу керек. Яғни қорапты мына жерден, мына жерден және мына жер, мына жерден қиған кездегі жазбасы тек қана А нұсқасы болады. Қалған нұсқалар жатпайды. Мына жерде түзу емес, мына жерде де түзу емес. Мына жердегілері ойықтау болып келіп тұр. Сіздерге көрінбей тұр, бірақ негізінде бұл жерлер ойықтау, а біздің кі тік қорап. Сонда мына бұрыштары тіктерді аламыз, А нұсқасын аламыз. 14-ші есепте де мына бір фигураның жазбасын беріпті, и осынған сәйкес келетін фигураны тап дейді. Бұл егер мына бетіменен мына бетін былай мынаяққа жапсырып шығатын болсақ, бұл жерде үш бұрышты призма шығады. Призма. Бірінші нұсқа келмейді үш бұрышты призмаға, екінші нұсқа келмейді, тек үшінші, төртінші нұсқа келеді. Төртінші нұсқада міне жерде ана көрінбейтін сызықтары салынбағанда, көрінбейтін сызықтар ешқайсында салынбаған. Сондықтан Е жауабындағы 3 пен 4 болады жауабы.